Енді аз күнде еліміздің шаруалары сәбі жинауға кіріседі. Павлодар облысындағы Ақтоғай ауданында биыл бұл көкөніс жылдағыдан аз егіліпті, қуаңшылыққа байланысты басымдық картопқа берілген. Ақтоғай ауданында гектарына 36 тоннадан картоп қазылып жатыр. Науқанды өткізуге ауа-райы қолайлы болып тұр. Алқаптардың жартысынан көбінде өнім жинаусы аяқталған. Картоптың сапасы көз қуантарлық. 35 бункер. Стеймс, уборка жақсы өтіп отыр, жамбырлар жоқ, осы момент надо использовать. Картопқа сұраны жоғары, дала төсінен ақ сатылып кетеді. Биыл өнімнің құны айтарлықтай қымбаттаған. Нарыққа бір келісі 85 теңгеден кетіп жатыр. Әлеуметтік дүкендерде шамамен 10 теңгеге арзан. Тұрақтандыру орнына бөлінетін көкөніс түрлері арнайы қоймаларға құйылады. Көктемде қымбатшылыққа жол бермес үшін жергілікті атқарушы билік фермерлермен келісімге келеді. Шаруашылық картоп сұрыптайтын жаңа техника алған. Ол қолмен атқарылатын жұмыс ауқымын азайтуға сеп болды. Карантин ережелері көкөніс қоймаларында да қатаң сақталады. Адамдардың көп жиналуына жол берілмейді. Өте қолайлы, қоқыс аз, бұрында емес, картопты тап-таза күйінде жібереміз. Жұмыс бұрын күрделі болатын, қазір жақсы, жеңіл. Заманауи кешен жұмыс өнімділігін арттырып отыр. Бірден тауарлы және тұқымдық картоп болып, екі бөлек сұрыпталады. Жақсы көмектеседі. Бұрын тас көп кететін, қазір тас жоқ, қоқыс та аз кездеседі. Картоптың сапасы жақсы. Тұқым қоры да жақсы болады деп ойлаймын. Көктемде ең қымбат көкөніс түрін айналған сәбі жинау науқаны енді басталады. Егіс алқаптарында қазір комбайндар мен тракторлар өтетін жолдар дайындалып жатыр. Суармалы егіс алқаптары қуаңшылықтан зардап шекпеген, бірақ суға екі есе көп шығындануға тура келіпті. Өнім көрсеткіші жақсы болады деп отырмыз. Өткен жылы гектарына 70 центнерден келген. Келесі кезекте қызылшамен 40 қабат тұр. Биыл көкөністі жылдағыдан ұзағырақ сақтауға мүмкіндік туған. Жақын болашақта 5000 тонналық жаңа көкөніс сақтау қоймасы іске қосылады. Тоңазытқышпен жабдықталған қоймаларда өнім келесі науқанға дейін бүлінбей сақталады. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Марат Егіліков, хабар 24, Павлодар облысынан.